Бәріне сәлем достар, бүгін видео қош келдер, сырым кембер Рамазан, және менің қасымда подписчигім бар. Бүгін біздер осы балаға прокачка сайтын боламыз. Әділ амандасып қой. Ассаламу алейкум достар. Достар, біздер Радмирда жаңа обновление болған болатын. И бізде осынай Bugatti Atlantic деген жаңа машинаны қосты қарандыр Gucci стилде жасалған. Просто соска десек те болады. Қалай әділ, ұнап тұр ма саған? Иә. Yeah. Осындай подарок етейін ба саған? Прокачка саған. Давай, давай. Иә, ондай өзімде жоқ, саған қалай беремін мен. Короче, достар, бүгінгі видео прокачка жайлы болады. Осы балаға прокачка жасаймын. И бұған машинасын, киімін, анау-мынау, ошым жағдайын жасау деген сөз ғой прокачка деген. Радмирда. Біздер видеомызды бастайтын боламыз. Сіздер сразу видео лайктарды басуды ұмытпаңдар. И каналға тіркелдер, подписаться кнопкасын басып. Ал біздер не істейміз әділ? Подписаться етеміз, лайк басамыз. Жоқ, не істейміз жалпы? Бастаймыз. Біледі. Бүгінгі видеоның спонсоры BrixBet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, менің Рома деген промокодымда регистрацияға жазсаңыздар, сіздерге $520 дейін бонус береді. Сілтемесі закрепленный комментарийда. Ал кеттік Мадида. Ой, Мади деп бұл ғой. Әділ, давай отыр машинаға. Отыра ғой, отыра ғой. Бүгін, короче, сенің ең мощи супер-пупер бақытты күнің десек те болады. Өйткені мен подписчиктерге прокачка жасай бермеймін. Енді бүгін саған әдемілеп тұрып прокачка жасап беретін боламын. Жалпы не айтасың көрермендерге? Білмеймін, не айтпайтын. Мына өз ойым бар шығар енді, бір айтса, бір айтса. Каналға тіркеліп лайк басыңдар. Одан басқа не бар? Басқа дым жоқ па? Ұялмаса айта берсе, не айтқың келеді айта бер. Вообщем, саған сұрағым бар әділ. Қанша уақыт болды жалпы менің қарап жүргеніне айтшы? 1.5 жылдай болды. 1.5 жыл болды ма? GTA RP қарайсың ба чисто? Иә. Все, онда давай тұса ғой. Біздің бірінші алғашқы прокачкамыз осыдан басталады. Өзіне қалаған демей ақ қойын, енді өзім алып беремін ғой, дұрыс қой. Достар, бұл бізде иыққа тұратын аксессуарлар магазині. Осындай нәрселер бізде сатылады. Бағалары арзан емес, қымбат. Алдымен өзінің попугайыңды алып тастайын, чтобы мешать етпес үшін. Короче, мына жақта Шиба деген ойыншық бар, одан кейін Лиса бар, Морти бар, Крипер бар, НЛО, Кенни, в общем, неше түрлісі бар. 1 320 000 тұратын биткоин деген ойыншықты алып берейін, бай болсын деп. В общем, алдық. Все, мен саған переводпен жүрем. Биткоинді біздер аудардық. Все, құтты болсын. Енді иығына тағып алшы, қане көрейік. О, болды. Короче, бай болсын, ақша әкеле берсін деген не ғой. Қазақтарда сонда не деуші еді ғой? Ырым. Ырым деуші еді ғой. Иә. Сондай ырым ғой, короче. Радмирский ырым ғой, Радмирский. Машинаны ұрлап кетті. Кім ұрлап кетті? Машинамыз ақты. Ана Грозныйдың баласына Ламборгинимен келді. Не қарап тұрсың сен? Кіріп кеткенмін ғой Нерке, бәсе бағана неме қасымызда жүр деп қоямын. Енді машина қақтын аламыз. Мына мопедтерін алып кетейік. Скутермен қыдырып жүріп өзімнің машинамды тауып алған соң. Короче, әділ жалпы қалай болды? Ұнады ма өзіне? Нормалды ма? Иә, әдемі. Все, болды осымен, прокачка бітті. Болды ма? Білмеймін ғой. Неге білмейсің, айтсай, болды ма? Айтсай, болды ма деймін. Айтпақшы, біздің бандаға кірілерің келсе, осы жаққа келіңіздер, картаны ашасыздар. Картада міне осы жерге келсеңіздер, мен дәу гостиницаның қасында, бізде осы жерде үйіміз бар, біздің база орналасқан. Барлықтарыңызды қабылдаймыз, сіздерге барлықтарына есік ашық. Және де достар, Радмирді ойнағыларың келсе, Радмирді описаниядан скачать алсаңыздар болады. И ойынға кірген беттен менің промокодымды жазып ұмытпаңдар. Ағылшынша Рома деп үлкен әріппен активировать дегенді басасыздар, сіздерге ақша беретін болады ойында. Алло, әділ, естіп тұр ма? Иә. Сен бағана сеніп қалдың ғой, прокачка бітті дегенде, иә? Иә. Ойнап айтамын, ей, бір аксессуар алып беріп дүре салмаймыз ғой. Короче, қазір саған киім аламыз, осым нормальный әдемі мен деп тұрған киімдер аламыз ғой. Короче, достар, біздер магазин одеждаға келдік. Ойбай, мына Мерседес, мына Бугаттидің қасында ойнамай қалады ғой. Не деген біздің Бугатти дейтін вообще. Бөлек қой, бөлек. Так, енді ішінен қарада киімдер таңдасай, осым. Қандай киімдер бар, қандай киімдер ұнайды дегенде ғой. Рома. А? Черная кофта Louis Vuitton асты үсті 2 миллион болады. Қымбат па? Чорная кофта Louis Vuitton ба? Мынау ма қара мен сары араласқан? Все, онда купить. Бұты бар еще. Все болды. Шалбарын купить. Так, енді бізде аяқ киімі. Аяқ киім қандай? Таңдай енді, асықпай. 481-тікі бар, Balenciaga бар, Adidas бар, Dior бар, Nike бар. В общем, көп қой выбор. Көріп тұрсың ғой өзіңде, иә? Мына Nike Huarache 13 деген. Nike Huarache 13. Так, $299 па? Қандай цвет керек? Қара. Все, купить. Достар, егер де сіздерде осындай прокачка жасатқыларың келсе,
біздің группировкаға келіндер, размерға кіріндер и смело рандомны тадам тандап алам да группировканың арасынан. И біреусіне прокачка бесплатны осындай байғылдыр жүрім ғой бомыждан көрші. Ачки керек па, сумка керек па, галстук керек па, не керек ошым айтсай. Сумка алайын ба? Сумка ма, қандай керек? Білмем, қазір тауып алайын. Қара сумка, қара, қайсысын айтсай, соны алсай ошы. Гучи бар екен, Томми бар екен, ошым көп неқта выбір. Диор алып бер, жына сумка Диор деген. Сумка Диор ма? Так, нандай сумка Диор бар екен, 702 мың дейді. Ойбай, не деген баға мынау, сө, купич, сатып алдық. Так, енді тағы да не керек? Білмем, на игровые неоновые наушники бар екен, 195 мың. Сонда сол керек па? Точно? Иә. Все. Купить. Болды. Болды ма? Аха. Так, давайте енді әділдің киімдерін береміз. Мә, лақтырып атым жерге. Мына киіп алдың, алып алдың бәрін. Біреу алмай тұрған кезде сіз алып кетті ғой. Бомж әділді көріп тұрсыңдар ғой. Енді қазір крутой әділді көресіңдер ғой, короче. Көзді жұмамыз. Дайынсың ба? Иә. Ой, о, наун дейтін крутой кетті ғой әнде. Наушник что-то не топ тұрған жоқ па, нормально ма? Білмеймін, нормально. Не, нормально, саған болады. Не керек еді тағы да айтшы. Машина аламыз ба? Машина ма? Қандай машина? Білмеймін. Қандай машина ұнайды негізі? BMW. BMW ма? Кеттік автосалонға, жүр отыр. Біздер автосалон Симона дегенге барамыз мінекі. Ааа, еще өзі автоматический метка қойтты ғой. Мен метка қойып үлгерген да жоқпын даже. Ой, ой, әділ дейтін. Әділ прокачка ұнап жатыр ма? Өзінің мнениеңді айтшы, жалпы ойыңды айтшы. Конечно. Иә, иә. Әдемі болып отыр ма бәрі? Әдемі болады. Ал әділ, давай автосалонға кіре ғой, после вас қой. Ей жаны, все кеттік ау. Так, өзіне, давай машина таңда, қандай BMW алғың келеді? Именно BMW керек па саған? Иә. Яқта бізде 651 мыңға BMW тұр, мынандай BMW тұр, M5 E60, одан кейін бізде X5, M4 Competition, M5 Competition. Так, жалпы BMW-лардың біздің 6 түрі бар екен. Енді таңдай енді, қай BMW керек? Может саған Jeep BMW керек па, X7? Жоқ, X7 керек емес, конкурент қандай бар екен. Енді маған өзіме бар ғой енді, сол 651 мыңның BMW-сы қатты ұнап тұр ше, саған ше? Білмеймін ғой, ұнамай тұрған сияқты. Саған ұнамай тұр ма? Неге әбәдемі ұғарсы? LCI деген жақсы. LCI дейсің ба, қайсысы 3 миллион 780 мың тұратын ба? Иә, сол. Қазір жастарымын ескі BMW-ны жақтырмайды. Так, купич! Все, сатып алдық. Точно сол ғой, иә? Иә, иә. Жүр енді әдемілеп тұрып қазір саған тюнинг жасап берейін сол BMW-ға. Кеттік ал, мына BMW-ны біздер тюнинг тап беретін боламыз. Метка қой жібер. Енді тюнингті қалай жасап берейін саған? Бәрі фото болу керек па саған? Давай. Так, все, біздер тюнингқа келдік. Енді кіреміз да қазір уже тюнингті басайтын боламыз. Так, ремонт жасап жібереміз, компонентіға кіреміз, двигатель барлығын біздер максимум қоямыз. Тормоза, коробка передач. Гудок керек па? Иә, а, жоқ. Керек емес па? Сосын өзің қойып аласың, иә? Так, бізде подвеска қандай керек саған? Райлиный, спортивный, полусредний. Ең азы ма? Все, қойдық. Турбо аламыз. Так, одан кейін ксеон аламыз. Колесо қандай қылдырайын? Көріп тұр ғой саған, иә? Көрініп тұр ғой? Иә, иә, иә. Таңдай енді өзің, мен стоп деп айт, мен өзім тоқтаймын. Мынау ма? Тағы да артқа. Тағы да. Осы. Осы ма? Все, купить. Так, наклейка дейді. Наклейка керек па, мынандай? А, жоқ. Керек емес па? Не он керек қой? Иә. Все, не оны алдық, тонировка максимум. Дрифт алайық па? Иә. Yeah. Короче, қалғандардың барлық настройкасын жасап береміз до конца и купить. Айбай, көз алдымда почти 10 миллион жоқ болып кетті ма, біраз өтіп кетті ғой. Так, все, машинамен тюнинг жасап болдық, енді цвет жасайтын боламыз. Қандай цвет ұнайды саған, қандай цвет қалдырамыз? Көк, нұротанның цветін. Көк па, нұротандық керек па? Ой, не деген машина мынау. Так, купить. Сатып алдық. Так, все, по идее, машина дайын. Все, машинаны шығарамыз енді. Ой, біреуге соғыстың да алдым. Так, енді жалпы өз машинаңды айдап көрші енді мен. Қалай жалпы? Қасына отырып алайын мен сенің. Ал енді давай за рулем өзін айдап көр. Қалай болады? Ой, права сатып алдың ба? Дрифт жасап қояды. Ұнады ма? Иә. Все, короче, достар, енді осы BMW-ны біздер атын кім еді? Әділ. Әділдің артына аударамыз осы BMW-ны. Ал, қабыл ал машинаны. Ласточкам, құтты болсын ал. BMW M5-ді 1000 долларға сатып алды менің. Так, не қалды енді? Қандай тағы да? Үй көргем ғой, ұялып бермейтін. Ойбай, енді шіли үй демей ақ қой. Енді үйдің бағаларын білесің ғой, алдында өзім 500 миллионға үй алдым. Енді бұяқты білесің ғой, Радмир, үйдің бағалары страшный, прям Алматыдағындай ғой. Лучше менің үйімде тұра берсе, саған бөлме бар ғой. Бөлме жетіп жатыр ғой ішінде. Енді бар балаларға мақтан, маған Рома осындай не алып берді, машина алып берді, Луи Виттон анау мынау киім алып берді деп.
қолдан болады. Дәу, налар кімдері? Налар кімдер? Ош, ош, ош! Мүмкін түсінбей қалған боларсыздар. Кім бұндай кезде келіп өзіне өзі атады деп. Короче, бұл бала бізде кидок, кезінде бізде Нұротанда болған. Ошым Нұротанды сатып кетіп, орыстармен қосылып, қазақтарды атып жүр. Мына жақта достар, бізде кидоктар жүр дейді. Кидоктарды осылай өлтіруіміз керек. Мынау қазақтар достар. Қазір кәдімгі қазақтар. Бірақ кидок ойландырш. Бізді қадап, бізді не істеп жүрген кидоктар ғой. Осында кидоктарды осылай өлтіру керек негізінде. Міне тағы да бір кидок. Машинамен тұр. Баха киллер дейді ғой. Қайда қашып барасың? Тоқта, қайда? Стой, алло. Все, сдох. Өлді. Достар айтпақшы, Радмеді жаңа обновление шықты. Біздің склад енді осындай дәу. Қарандар, біздің гараж и осындай қарандар. Осы гаражда машиналар барлығы тұрады. Қарасындаршы, неқта. Қаптаға машиналар негізі просто көп машина айдап кеткен. Сол үшін екі ақ машина тұр. А так біздің, міне осындай, короче, біздің склад. Хранилище, осындай неқта бағалар өздері оружие анау мынау алады. Абмен, складта жіберуге болмайды. Жерге лақтыр, жерге лақтыр. Бер ана жатын. Далада бір крысалар атып жатыр мен. Ой, кет. Короче, достар, бізде біреулер атып жатыр дейді. Стауымыз керек сол крысаларды. Ах, неқта. А, әкен. А, но біз бала ғой. Міне. Кидок. Әкен, ауыз. Чорт, ебан, не слышишь? Міне кидок. Бағандағы бала ғой, надан. Сай, сабы. Келді. Скутермен келатыр. Тура үйін алдына. Неқта біреулер жүр тағыды. Кім алар? А, міне. Ат. Кидоктар ай. Чо, бот, ё. Кидок, о, достар, қарашы, қазақтар, кәдімгі өзіміздің қазақтарды, бірақ, кидок. Ор, әкесін ауыз, орна. Орна, сабаны. Орна, эй. Ал, достар, осы жерден біздер видеомыз аяқтаймыз. Сіздер көрақып видеоның соңына дейін қарағандарына, Радмир серверіне міндетті түрде кіруді ұмытпаңдар. Менің Рома деген промокодымды жазып. Бүгінгі видео жалпы әділге прокачка жайлы болды. Әділ, ұнады ма өзің? От души нам болма бәрі, жақсы болды ғой. Не болды, главное ұнаса болды. Достар, егер сіздерге тоже прокачка керек болса, то давайте Радмир серверіне кіріңдер. Ой, бу, тағы да нападение жасап жатыр. Видеоны аяқтаймыз білсек, какой там аяқта тағы да нападение жасап жатыр. Бар, бошым атысып қайтайық онда, өлтіріп қайтайық жаңа кидоктарды. Міні. Ана. Роман, давай. Акин, ауызы сайғанда ке маған. Мына жерде бір кидок жүр тағы да. Опа, міні. Кидоктар ай, кидоктар мә, кидок қо таза. Яна, кидоктар кейсе атып өлдіріндер әкесін ауызы. Давай. Ал енді спокойно видеомызды аяқтай берсек болады. Сіздерің болғанмен Рамазан. Осы видеоны лайктарыңды бастыр. Арнаға тіркеліңдер, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Және де әділ. Келесіде көріскенше. Давайте, достар. Давайте.